Мәжіліс аясында экономика министрі үкімет бюджет тапшылығын жабу үшін ұлттық қордан берілетін трансферттерден бас тартуды жоспарламайтынын айтты. Қазір ведомство мамандары жаңа салық кодексін әзірлеуде. Сапалы салықтық әкімшілік бюджет тапшылығын жабу керек. Осылайша билік 900 миллиардқа жуық қосымша табыс тартуды жоспарлап отыр. Өздеріңізге белгілі болғандай бюджет тапшылығы жоспарланған. 2025 жылы ел бюджетінің тапшылығы 4 триллион теңге немесе жалпы ішкі өнімнің 3% деңгейінде болжанып отыр. Бұл ретте ұлттық қордан берілетін трансферттер 3,16 триллион теңге болмақ. Президент жолдауда айтқандай, ұлттық қордың қаражаты бірінші кезекте біздің мемлекетіміздің мүдделеріне қызмет ету керек. Және шетелдік қаржы институттарына қызмет көрсетуден гөрі стратегиялық мақсаттарға жету үшін пайдалануы тиіс. Экономика министрі мойындағандай, триллиондаған теңге, яғни миллиардтаған доллар квазимемлекеттік сектор компанияларына бос жатыр. Бұл ретте шенеуніктер қайтадан ұлттық қордан ақша алғысы келеді. Сонда шенеуніктер бюджет тапшылығын қалай толтырмақ? Экономика министрі мойындағандай, салығы өсуі әбден мүмкін. Завод фабрикада бізде жоқ болма, қалай жабуға болады? Бюджет тапшылығы ең алдымен жаңа салық кодекске қосылғаннан кейін жаңа айтылған шаралардың нәтижесінде бюджетке қосымша кірістер түседі. Екінші жаңағына салықтық әкімшіліктендіру дейміз, осының жаңағы тиімділігін арттыра отырып, біз тағы да салық түсімдерін көбейте аламыз. Жаңа айтып атылған қосымша жаңа салық, пайдаға салынатын салық жаңағы көбейтіледі кейбір салаларға, сол арқылы да түсімдер түсетін болады. Ұлттық компаниялар ұлттық экономиканың бәсекелестік артықшылығына айнала алмады, дейді депутаттар. Керісінше, квазимемлекеттік сектор жыл сайын бюджет пен ұлттық қордан субсидияланады. Соңғы 10 жылда ұлттық компанияларға 34 миллиард доллар берілген екен. Кейбір сараптамалық бағалауларға сәйкес, Қазақстан экономикасындағы квазимемлекеттік сектордың үлесі бақандай 60%-ға жеткен. Ал дамыған елдерде бұл көрсеткіш 15%-дан аспайды. Бұдан басқа жыл сайын металлургиялық және автомобиль компанияларына салықтық жеңілдіктер беру салдарынан мемлекет шамамен 4-5 триллион теңгені жоғалтады екен. Экономика министрінің айтуынша, олар қазандық иелеріне, яғни олигархтарға үлкен жеңілдікпен несие бергісі келеді екен. Дәлірек айтсақ, оларға несие 15 жылға беріледі. Ал бюджет шығысы болса, қазірдің өзінде 17%-ға жеткен, және ол жыл сайын өсіп келеді. Соның кесірінен бюджет тапшылығы да азаяр емес. Оны толтыру үшін шенеуніктер не істемек? Қай жерде көбейтеміз деп отырмыз. Мысалы, банктер қаржы нарығында, құнды қағаздар нарығында шығып, мол пайда тауып жатса, біз сол пайдадан көбірек салық аламыз деген ниеттеміз. Ойын бизнесі бар, құмар ойындар бизнесі бар. Ол жерде табысына салығын көбейтуді көздеп отырмыз. Ал басқа салықтарды біз өзгерткен жоқпыз. Тәуелсіз экономистердің пікірінше, ұлттық қордан түскен ақша ағымдағы әлеуметтік төлемдер мен тұтынуға жұмсалады, яғни жыл сайын бекер жиілініп кетеді. Бірақ инфрақұрылымды дамытуға, білім беруге, инвестицияға салынбайды. Дамыған елдердегідей жағдайды бизнес арқылы түзетуге болады, бірақ жоғары базалық мөлшерлеме бизнесті дамытуға мүмкіндік бермей отыр. Бауыржан Шайхметов, Медияр Ильясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан.